425 мың тенге. Біраз уақыттан бері жүкті әйелдерге берілуі мүмкін осы сома туралы қоғамда әңгіме қызып тұр. Бірақ ол ақша не үшін, қайдан алынған сома? Неге әйелдерге 12 аптаға дейін медициналық мекемеге есепке тұру маңызды деген сауалға ешкім аса бас қатырып жатпаған сыңайлы? Ирина Советжанқызы сөздің шыны керекте осы сауалдарға жауап іздеуге тырысып көрді. Ирина, бұл расында да жүзеге асатын жоба өзі? Бұл денсаулық сақтау мәселелері жөніндегі заң жобасына енгізілуі мүмкін ұсыныс. Оның қашан қалай жүзеге асатыны әзірге белгісіз. Бірақ бұл мәселенің ақшадан да маңызды бір тұсы бар. Неге ақ халаттылар 12 аптаға дейін әйелдердің есепке тұруына қызығушылық танытып отыр? Осы сауалға да жауап іздеп көрдім. Жүкті әйелдерге 425 мың теңге беріле ме, берілмей ме? Және оны түсіндірмей жұмысын, ешкім түсіндірмейді мысалға. Жүктіліктің 12 аптасына дейін есепке тұру қаншалықты маңызды? Кезде баланың басы сүйегі қалыптасады. Дәрігердің есебіне ерте тұрмау кім үшін қауіпті? Әйел үшін де, бала үшін де аса қауіпті. Үкіметтік емес ұйымдардың ұсынысы жүзеге асатын болса, қанша қаражат қажет болатын шамалап есептеп көрелік. Мәселен, 2018 жылы елімізде 397 мың сәби дүние есігін ашыпты. Аналары 12 аптаға дейін есепке тұрғанда 425 мың теңгеден беретін болсақ, 168 миллиард 725 миллион ел бюджетінен бөлінуі керек екен. 21 мың теңгені беру үшін ата-енесінің зейнетақысымен қосып, қорадағы қойды есептеп жатқанда осыншама соманы жүкті болғаны үшін ғана әйелдерімізге бере қоятынына сену қиын әрине. Дегенмен ол сома қайдан алынды? Неге 425 мың теңге? Дәрігерлер жүкті әйелдердің неге 12 аптаға дейін есепке тұруына ерекше мән беріп тұр. Сюжеттен көрейік. Теңге жүкті әйелдің бәріне бірде емес, тек жүктіліктің 12-ші аптасына дейін есепке тұрған болашақ аналарға ғана берілуі мүмкін. Неге 425 мың теңге деген сауалымызға кодексі ұйымдастыру тобының маманы шетелдік тәжірибеге сүйендік деп жауап берді. Әзірге жүкті әйелдерге ең төменгі жалақының 10 еселенген мөлшер шамасында төлем төлеу туралы норма қарастырылған. Бірақ әлі күнге 21 мың теңге жәрдемақының дауы басылмай жатқанда 425 мың теңгенің қайдан шыға келгенін жәрдемақыға жауапты министр түсіне алмай жатқан сыңайлы. Яғни сұрақ сізге жетсін, бұл не ұсыныс сізге жеткен жоқ, өйткені олар айтты, министрлікпен біз талқыладық деп. Жоқ, маған жеткен жоқ, мен мұны зерттеймін, содан кейін сізге айтамын. Ал аяғы ауыр әйелді дәрігерлердің ақша беріп ынталандыруына себеп болған не жағдай? Ерте есепке тұра алмау кім үшін қауіпті? Тіпті жүкті әйелдің тұмаудың өзімен 12 аптаға дейін ауырып қалмауының маңыздылығын дәрігерлер былай түсіндірді. Вирусная инфекция іште баланы өлтіріп жіберуі мүмкін. Сөйтіп түсік тастап қызады. Байқамайын біреулер рентгенге түсіп қояды кішкентай сұрақта. Ол рентгеннің де әсері бар балаға, жаңағыдай ақаулар тудыруы мүмкін. Болмаса жаңағыдай басқа бір жаққа барады да, самолетпен көп ұзақ жүреді. А самолеттерде де тексеретін нәрселер бар ғой. Ол жақта да облучениелер бар. Сол да әсер етеді балаға. Дәрігер Бибігүл Әбдіхалықова 12 аптаға дейін баланың басы, миы да, қыртысы толық болмаса да қалыптасады дейді. Және осы мезгілде алғашқы ультрадыбыстық скрининг жасалады. Және оны жайбарақаттыққа салынбай бір күнде кешіктірмей жүкті әйел жасатуы маңызды дейді. Өйткені балада болуы мүмкін ақаулардың анықталатын негізгі мерзімі осы екен. Дәрігерлер әсіресе 12 аптаға дейін есепке тұрмақ түгілі 9 айға дейін дәрігердің бетін көрмейтін әйелдердің әрекеті ашындыратынын айтады. Медициналық картасыз толық мен келіп алатын әйелдер өзінің де баласының да өмірін қауіп кетігеді дейді. Шауырғанда или суы кеткенде жағдайлар болғанда скорый шақырады, жедел жәрдем шақырады. А жедел жәрдем бізге алып келеді. Ел үшін де бала үшін де аса қауіпті. Өйткені оларға бірінші кезекте қандай көмек беретінімізді білмейміз. Бірінші рет енді жаңағы тоғызатын болса тоғызып аламыз, жедел кесірттілігін жасау керек болса жедел кесірттілігін жасаймыз. Ал аяғы ауыр келіншектер болса көп жағдайда 12 аптаға дейін тіркеліп үлгеру мүмкін еместігін айтады.
кезекті бір өзеңіз бұл емханада емес, бұл басқа емханаға барасыз. Яғни жолдама алып тағы бір басқа бір маманның алдына қаралу үшін сіз тағы да басқа мекенжайда орналасқан ауруханаға баруыңыз мүмкін. Мемлекеттік емханалардағы кезек машақаты амалсыз ақыл ауруханаларды жағалатады, дейді екі баланың анасы Әсел Керімбай. Сондықтан ерте есепке тұру қалтан қалың болған жағдайда ғана жылдам жүзеге асатын жұмыс, дейді ол. Көп уақыт алады, соң бәрін уақытты ыңғайлап жеткен кезінде сен 12 аптадан асып та кетуі мүмкін. Ал жақсы деп уақытты тауып әрең дегенде жеттің, бардың мемлекеттік емханаға. Сосын жұмыстан сұрандың, балаларыңды біреуге тапсырып барған кезде кезек күтесің. Сол қағазын алып алсам болды, жолдамасы мемлекеттік мекебіне. Қалғанын барлығын ақыл бөлімдерде өтем. Халықтың денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодекстің жүкті әйелдерді қолдау жобасы жүзеге асатын болса, демографиялық ахуалымыздың жақсаратын анық. Бірақ ақша үшін емес, алдымен бала өзіміз үшін керек екен түсініп алғанымыз дұрыс шығар. Өйткені бұл жоба әйелдердің жауапкершілігін ояту үшін жасалып жатыр. Жүктілікті жоспарлау деген дүниеге үлкен жауапкершілікпен қарау керек, дейді дәрігерлер. Бірақ әйелдерге ақша ұсынып ынталандыруының басты себебін денсаулық сақтау министрлігі тарапынан әлі ашып айтылған жоқ. Бірақ бір нәрсе анық, ақхалаттылар ерте есепке тұру керек деп тектен-тек дабыл қағып отырған жоқ. Бүгінгі айтпағым осы.